Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер. Бүгінгі жасау техникасы асқазан жылу техникасы болып табылады. Оған қажетті заттар бөлме ішіндегі 10 литр су қажет. Қолданатын сұйықтық төгу үшін тазик, воронка немесе шприц жағдай, глицерин немесе вазелин майы. Одан кейін асқазан зонды қажет. Осы процедураны жасау үшін науқасқа айтып түсіндіруіміз қажет. Егер науқастың аузында процедура болатын болса, алып тастауымыз қажет. Одан кейін қолымызға бір рет қолғапты киеміз. Одан кейін науқасқа бір рет фартукты кигіземіз. Өзімізге де киіп аламыз бір рет фартукты. Тазикті науқастың екі аяғының ортасына қоямыз. Одан кейін зондты алып құлақ ұшынан иекке дейін, иектен семсер тәрізді өсінімдіге дейін өлшеп аламыз. Одан кейін зондты ұшын вазелин майымен майлап алып, оң қолымызбен науқастың басын ұстап, тіл түбіне қойып, зондты енгіземіз. Берілген жерге дейін. Енгізіп болғаннан кейін жанды шприцін алып, су аламыз. Жанды шприцін тартып аламыз. Алып болғаннан кейін зонд арқылы жанды шприцке енгізіп, суды жібереміз. Жіберіп жатқанда асқазанға су енгенін сезгеннен кейін қайтып тартып аламыз жаны шприцін. Алып болғаннан кейін сұйықтықты лабораторияға жіберу үшін сілтінеге құйып аламыз. Қалғанын тазикке төгеміз. Осыны қайталап 2-3 рет немесе асқазан тазарғанша қайталаймыз. Зонтты алу үшін бізге сильді салфетка керек. Науқастың басынан ұстап, жай тартып шығарамыз. Алып болғаннан кейін науқастың ауыз айналасын сильді салфеткамен сүртіп, үстіп осы процедураны аяқтап, науқастың қал жағдайын білеміз.